Енді азаматтарға несие беру тәртібі өзгереді. Тиісті құжатқа мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойды. Осылайша қарызын 90 күн бойы кешіктіріп жүргендерге кепілсіз несие берілмейді. Заң екі айдан кейін күшіне енеді. Толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек жалғасын. Еліміздегі жұмысқа жарамды 9 миллион адамның 6 миллионында несие бар. Ал оның ішіндегі 2 миллион азамат берешегін 90 күннен астам уақыт кешіктіріп жүр. Осыған байланысты кепілсіз несие беруді шектеу туралы құжат азаматтардың құқығын еш шектемейді. Керісінше, қоғам арасында қаржылық сауаттылықты арттырады, дейді сарапшы Дулат Мыңбаев. Бұрынғы алынған несиелерін қайта қаржыландыруға оларға мүмкіндік беріледі. Қайта қаржыландыруға бұл жерде пайызын төмендету тәсілімен, немесе жаңағыдай ай сайын төлемін төмендету тәсілімен қайта қаржыландыруға мүмкіндік беріледі. Ал сонымен қатар ол азаматтарға мүлік кепілі затын қою арқылы несие рәсімдеуге шектеу қойылмайды. Жаңа заңға сәйкес несиесі бар жігіттер отан алдындағы борышын өтеп жүрген кезде және әскерден оралған соң 2 ай бойы қарызына өсімпұл есептелмейді. Тағы азаматтардың қарызын 2026 жылдың мамырына дейін коллекторларға беруге тыйым салынды. Өйткені экономикалық жағдай нашарлап тығырыққа тірелгендерге ешқай уақытта психологиялық қысым көрсетуге болмайды. Арты оқыс оқиғаға әкелуі мүмкін, дейді экономист Ләззат Жанмолдаева. Олар жаңағы сені ағайын тоңғаныңа жариялайым, қызметтестеріне жариялайым, сөйтіп масқара қылам, тағы да басқа сол сияқты жүргізбейтіндей тіптім жаңағы дөрекі қарым-қатынас жасайтында осындай коллекторлар өте көп кездесіп жатыр. Ол жаңағы ішінде жасырын емес, әлеуметтік желілердің ішінде де солардың жаңағы сөздері тіптім өзін өзін қол жұмсаған жағдайларда болып жатқанын біз білеміз. Несие берудің жаңа тәртібі бойынша шағын кредит алу үшін міндетті түрде биометриялық сәйкестендіруден өту керек. Әрі күйеуінің немесе әйелінің рұқсаты болуы қажет. Мейірлан Алтынбек, Ербол Дайыров, Дмитрий Николаев, 24 KZ, Астана.